талант. Сен әскерде болдың, әскери тәртіпті білесің, солай ой? Әрине. Енді мен сен осы жерде сынағым келіп тұр. Неме? Сен уақытқа төсек жинайсың, киініп көресің, немесе турникке тартасың, және де немесе отжимание істейсің. Ол да әңгіме болып па? Турникке тартып көремін. Көргің келіп тұр ма? Көрейік. Жарайды, жарайды. Сонымен турник дейсің ғой. Турник, иә. Міне, турник дайын тұр. Енді сен осы турникке тартыласың ба, бар өнеріңді саласың, мен қарап тұрамын. Ал сен тамашалайсың. Тамашалаймын. Жарайсың талант. Әскерде болып осындай тәртіпте өткен дәлелдедің турникке тартылып. Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде сыр серілері реалити шоуы. Ал біз жобамызды бастаймыз. Ал талант бастамас бұрын, құрметті көрермендер, өткен атада қандай сайыстар болды екен, бір шолу жасап шығайық. Отан, отандастық. Бұл сөздің астарында көптеген мағыналы сөздер жатыр. Яғни ата-бабаларымыз кезінде ақнайзаның ұшымен, ақтүйектің күшімен осынау ұлан ғайыр даламызды қорғап қалған. Тұрсыздасын талант, отан алдында борышын өтеуге аттанып жатқан азаматтарымыз жетерлік. Әскерге жолдау алған жастардың көзінен, жанарынан отан сүйгіштікті, өрлікті байқау қиын емес, бұл қуантарлық жайт. Бүгін біздің жігіттер бір күндік әскери өмірде болады, әскери тәртіпті меңгеретін болады. Олай болса осы әскердегі өмірге дайындықты, әскердегі өмірдегі жарыстарға баға беретін қазаралық асымен таңыз болыңыздар. Камал Ғалымжан, Ауған соғысының ардагері. Залипа Тулепова, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, театр актрисасы. Маликов Жаслан, Жастар ресурстық орталығының маманы. Ержан Шайрақ, сыр серілері реалити шоуының бірінші кезеңінің жеңімпазы. Есенбаев Айдын, подполковник. Бүгінгі әскери өмірдегі бір күндік бағдарламамызға біздің 18 баладан 3 бала қатыспай отыр. Ол кісілер Құлназар Өмірсерік және Орынбаев Мейірбек, Жүсіпбек Емберген. Бұл кісілер дәлелсіз қатыспауына байланысты автоматты түрде жарыстан шығарды. Ал қалғандарыңызға сәттілік. Ал құрметті жас қатысушылар, бірінші оқу нүктесі. Бұл оқу нүктесінде жауынгерлер түнгі ұйқыда жатқан кезде дауыл пәрмені бойынша көтерілу. Дауыл пәрмені бойынша, немесе қаруға пәрмені бойынша көтерілгенде бірден тезірек тұрып, кейінесіздер, одан кейін қару жарақ қоймасына жүгіріп барып қару жарақты аламыз. Ұтыма сол жаттығу. Уақыты тез кину өте жақсы 45 секунд, жақсы 50 секундқа и қанағат 55 секундқа. Түсіндіңіз ба? Сонда отырсыздар ғой. Сол уақыттан сіздер үлгеру керексіздер, сіздер киініп қаруларыңызды алыңыздар. Сондықтан бірінші оқу нүктесі. Келесі оқу нүктесімен таныстырамын. Солға 12-тан алға естен шығу адымбасы. Міне келесі не біздің жаттығу қаруды толықтай шашылған жинау. Қазір қаруды шашып қоямыз бірден. Қалай екен. Міне, мынау екінші оқу нүктеміз, құрметті жас қатысушылар. Бірден киініп келеміз, киініп келгеннен кейін барамызда бірден қаруды уақытқа жинаймыз. Уақытқа жинап болғаннан кейін қарумен, мына жолды көрдіңіз ғой, жолмен жүгіріп отырып, үшінші нүктеге жүгіріп барамыз. Жаппай жою, қаруды сақтану жабдығын плащ түрінде киюге. Түсінікті ма? Бұл жерде уже уақытқа тапсырамыз. Бірінші жаттығуды уақытқа тапсырамыз, екінші жаттығуды уақытқа тапсырамыз, и үшінші жаттығу плащ накидканы жабдығы түрде кию, жабдығы киюді тапсырамыз. И төртінші жаттығу еңбектеп өтуді. Қазір енді үшінші нүктеге түсіндіреміз, қай барамыз. Саптал. Құрметті жас қатысушылар, бұл үшінші оқу нүктесі. Бұл жерде
жаппай жою құралдарын, жабдықтарын баш түрінде кию. Сонда осы жерден уақытқа киеміз, одан кейін автомат қаруымен алып мына жерге жүгіп барамыз. Төртінші оқу нүктесі. Осы жерде жабдықтарды шешеміз, жабдық құралдарды. Одан кейін ары қарай бесінші оқу нүктесі. Сым темірдің астымен 25 метр еңбектеп өтеміз. Түсінікті ма? Одан кейін алтыншы оқу нүктесі. Жалпы бұйрық. Оңға турады бас. Ал құрметті жасқасылар, еңбектеп шыққаннан кейін оқпанға, окопқа келіп жатасыздар. Алдарыңызда тұрған нысанада шарлар іліп тұрады. Әр жасқасы екі оқтан беріледі, сол шарға тигізу керексіздер. Иісе соңғы оқу нүктесі оңға. Міне мына жерден гранат лақтырасыздар. Түсінікті ма? Гранатаны енді гранат лақтырған кезде сіздердің гранатаны алысқа лақтырғанын санайды. Түсінікті ма? Үш рет лақтырғызам. Үш рет бар ғой. Үш рет лақтырасыздар. Үшіншісі ең қайсы алысқа лақтырған сол есептеледі. Әзіл болатын дайындық, ал енді бақтияр. Әскерде болған қандай екен, қандай сезімдер жатырсың? Әскерде болған өте қызықты. Күнделікті ер азаматтың, әскердегі ер азаматтардың өмір тіршілігін көріп жатыр. Бастапқыда шамалы қиындау, бірақ үйренісіп кетеріміз. Қанат, ал сенің жағдайың қалай? Бұл не әскери жағдайда өте керемет екен. Бірінші рет боласын қобалжу болар. Көреміз енді. Негізі ойда бар еді алда уақытта әскерге бару? Бару ойда бар. Жигитере.
Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 мені. Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 сырлы, бір сырлы біздің жігіттер. Мені біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені үлкен кіші, алшақын, туыс, бауыр, ағайын, шын көңілімен мен сіздерге айтамын. Қазіргенің жігіттері, оу, толайым, біздің жігіттерге жырдан асып алқа тағайын. Таныс әлде бейтаныс па бәрібір, үлкенге де кішіге де сый құрмет сәлем бір. Өз ана тілін қастерлеген ардақтап таныта білген бір сырымен сегіз қыр. Қазағымның жігіттері кейде кейде қарапайым, жігітке тән сән, жыр жазайын байсалдылық сабырлық жігітке сән. Кейде жібермес маңыз бар дос бауыр ағайын. Хей арулар, қадірлеңдер жігіттерді, бұл жігіттер жалғамап үміттерді. Мұз болып қалған жүректі жібітеді, жасып қалған көңілді үгітеді. Туған туы жақыннан алыс кетіп, сапқа тұрып сарбаз болып әскер өтіп, борышын өтеп адалдық намысымен, туланышпен сағыныштың желі езіп. Бүгінгі сайыс қалай болды, шаршаған жоқсың ба? Жоқ, шаршаған шаршадық, бірақ әлде де қызығушымыз арта түсуде. Бұл енді шынымен де бір күндік әскердің өмірі сияқтан кәдімгі өте бір күшті әсер алып жатырмын. Өзің әскерде болғансың ба негізі? Жоқ, құдай қаласа оқу келеді ғой. Оқу бітіргеннен кейін барып қайтқым келеді. Мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 мені. Қорған жігіттері тарван екен, Тараздың жігіттері жайсаң болса, Қарағанды жігіттері қайсар екен, Шымкенттің жігіттері шамар болса, Атыраудың жігіттері арман екен, Өскеменнің жігіттері өрен болса, Ақтөбенің жігіттері алу екен. Жезқазғанның жігіттері жезтаңдай, Қызылжар жігіттері кең маңдай, Зайсанымның жігіттері білекті, Семей жігіттері болаттай. Қызылорда жігіттері қыран болса, Оралымның жігіттері қырақ екен, Ақтауымның жігіттері асыл болса, Астанамның жігіттері жомарт екен. Көкшетаудың жігіттері көсем дейді, Қостанайдың жігіттері шешен дейді, Аягөздің жігіттері төре болса, Түркістанның жігіттері имам дейді. Павлодар жігіттері бапшы екен, Марынқолдың жігіттері сақшы екен, Тыңдаушы құлақтарға алтын сырға, Жігіттерім сегіз қырлы бір сырлы екен. Мені біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 сегіз қырлы бір сырлы біздің жігіттер. Мені біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 мені. Нұржұман, жалпы бүгін кедергілерден өте саған ұнады ма? Қандай әсер болды өзіңде? Енді бүгінгі кедергілерден өте өте жақсы, барлығымыз енді армияға бармасақ та бір күн армияға барып қайтқандай сезінеміз. Енді осы жаққа деген азаматтардың қызығушылығы өте жоғары. Енді жігіттің барлығы да қолынан келетін жұмыстар ғой барлығы. Енді қолымыздан келгенше тырысып жатырық, кедергілерден өтіп жатырмыз. Бүгінгі кедергілер саған қиын болса, алдағы өміріңдегі кедергілер саған қиын болмасын. Бізбен бірге болыңыздар. Баянды бақытың өзіңнен, тілінде үмін.
Бүгінгі бір күндік әскери өмір ұнап жатыр ма? Ұнап жатыр. Өмірдің ашысын көреді кезін мақты үшін. Күшті өмір. Кедергілерден қалай өттің? Кедергілер болады. Өттік қой. Бұның алдында өткен жоқсың, ге? Жоқ, бұрын сетті. Бүгін барлығын көріп атсың. Отан алдындағы борыштың қандай қиын екенін сезініп атсың, ге? Әскерге барғың келеді ғой? Барғым келеді, әрине. Бұта, сен алдыңғы жолы қатысқанда бұндай кедергілер болған жоқ. Бүгін саған қиын болды өдің е, қарап тұрсан? Бұл бейілгі жарыс, былтырғы жарыстан өзгерек болды. Қиын да болды, е? Қиын да болды, қызығы бар, шыжығы бар. Армияда жүгінде сеттік өзгерісті. Автоматта қалай шашты? Автоматта жақсы болайын, бірақ патрон салдың өтті. Құрметті бүгінгі сыр серілер бағдарламасына қатысушы жас ұландарымыз. Сіздердің бүгінгі нәтижелеріңізді хабарлауға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі әскери өмірдегі бір күнде жинаған балдарыңыз. Қалмағанбетов Абылайхан 8.15 ұпай. Баймаханов Бақтияр 5 ұпай. Қазбеков Қанат 7.15 ұпай. Сыражы Бермұхамед 7 ұпай. Өтеген Олжас 6 ұпай. Әбдіраш Нартай 8.15 ұпай. Сматулла Бағдаулет 6.15 ұпай, Әбілтай Шерхан 7.15 ұпай, Пірназар Нұржыман 10 ұпай, Мергенбаев Арман 9.15 ұпай, Сирәлі Нарбота 7.15 ұпай, Сейіліп Диас 9 ұпай, Жүсіппек Емберген 8 ұпай, Нұғман Нұржан 6 ұпай, Әкімов Ізбасар 8 ұпай. Құрметті қатысушылар, алдыңғы екі жарыспенен бүгінгі жарыстың қорытынды ұпайлары мынадай. Қалмағанбетов Абылайхан 24.15 ұпай, Баймаханов Бақтияр 19 ұпай, Қазбеков Қанат 13.15 ұпай, Сыражып Ермұхамед 23 ұпай, Өтеген Олжас 12 ұпай, Әбдіраш Нартай 13.15 ұпай, Сматулла Бағдаулет 15.15 ұпай, Әбілтай Шерхан 23.15 ұпай, Пірназар Ержұман 26.15 ұпай, Мергенбаев Арман 16.15 ұпай, Сирәлі Нарбота 26.15 ұпай, Сейіліп Диас 21.15 ұпай,
Нұғманов Нұржан 21 ұпай, Жақсыбай Шерхан 17 ұпай, Әкім Ізбасар 28 ұпай. Қадырменді көрімен біздің әскердегі сайысымыз осымен тәмәм. Ал біз өз кезегінде 20-19 әскери бөлімінің басшылығына, әкімшілігіне үлкен алғыс білдіреміз. Және де жас сарбаздар үйлеріне аман-есен оралуына тілектестік білдіреміз.